12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Наурыз жалпы ұлттық бірлік мерекесі. Мейрамның инклюзивтік идеологиясы. Бұл басқа этнос өкілдерін қазақтың әдет-ғұрып дәстүрлерімен таныстырудың жарқын әрі оңтайлы мүмкіндігі. Мереке күндері зергерлер мен қолөнершілердің өз жұмыстарын көрсетіп, көпшілік үшін шеберлік сағаттарын өткізуі тұжырымдамалық негізіне енгізілген. Осы орайда облыстық өлкетану музейіне арнайы барып, мамандармен сұхбаттасқан едік. Біздің түсіру тобымыз үшін арнайы ұйымдастырылған көрме біздің алдымызға көшпелі тұрмыс салтынан мол мағлұматты жайып салды. Қазақ халқы ежелден салт-дәстүрге, оның ішінде қол өнерге ерекше назар аударған. Киіз үйлердің ішіне көрік беріп тұрған оюлы құрақ көрпелер мен кілемдер, алашалар барлығы қолдан жасалған. Бүгін біз сол қол өнер бұйымдарының жасалу әдісімен танысатын боламыз. Кезінде әжелеріміз жүннен иіріліп, түрлі түске боялған жіптерді ою кілемдерге оңайлықпен айналдырған. Ол тоқылған кілемдердің мың құбылған әсем бояулары туған жердің бар сұлулығын паш ететіндей. Ал әрбір ою өрнегі сайын даламыздың сан ғасырлық салт-дәстүрі мен тылсым сырларына тұнып тұрғандай. Бүгінгі іс-шарамыздың мақсаты жоғалып бара жатқан дәстүрлерімізді насихаттау болып табылады. Ата-бабаларымыз көшпенді өмір салтын ұстанса да, өздерінің ақ шаңырақтарын таза, ұқыпты әрі сәнді етіп ұстаған. Алтықанат ақ үйлеріне не бір жақсы жайсандарды кеңестерде соны күтіп алып, кеңестерді де тойдымалақтарын да сонда өткізген. Сол кезде келген қонақтарды алыстан жақындан келген туыстарын көз қуантатын керемет дүние әрине үйдің үй жиһаздары. Соның ішінде ою өрнекке толы қазақтың ұлттық кілемдері. Ер азаматтар қойдың жүнін қырқып бергеннен кейін әрине ол жүнді ары қарай сабау, жуу, бояу, иіру әрине сол үйдің қыз-келіншектерінің шаруасы. Сенікі менікі демей көрші көлемде келіп көмектесіп жатқан. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіздер ма, сәлеметсіздер, қош келдіңіздер. Иә, көмекке келіп қалдыңыздар ма? Бәрекелді, сіздерге де жұғысты болсын. Мінекей жазда енді қыстың қамын ойла деген сияқты, қыста жүн иіру үшін қазір жүнді дайындап атқан жайымыз бар. Төрге шығыңыздар, рахмет сіздерге көп-көп келгендеріңізге. Табиғи бояуға қаныққан нағыз жүннен тоқылған кілемдер қайталанбас өнер туындысы десек артық емес. Тоқыма жұмысының аяқталуы оюлардың күрделілігіне, өте нәзік қол еңбегіне және кілемнің көлеміне байланысты. Бір кілемді қолмен тоқып шығу үшін бірнеше айдан 7 жылға дейін уақыт қажет. Жүнді сабауда оңай іс болмаған, оған 1 метрден асатындай таяқ дайындап алған оны. Мына сабау таяғы деп аталынады. Мына алдарыңыздағы таяқ бұл жыңғылдан жасалынған, сыртын бүріп, оны тазалап, күнге кептіріп сабау таяғын жасайды. Және де жүн тараған кезде кең жерге, осындай кең жерге аулаға жаңағы сабаған. Жүнді сабардың алдында бір сағат, жарты сағат, бір сағат бойы күннің астына қойып қойса, ол өте үлпілдеп әдемі сабалатын болған. Және де ертеде жүннің астына тулақты салған. Тулақты әрине ірі қара малдың шекі терісін керіп тұрып, солай кептіріп жасаған. Ал енді сабайтын кезде оған сүт бүркіп сабаған уақыт, жүнді сабаған уақытта ол тері сынып кетпеген. Әдетте тоқуды бастардан бұрын үй иесі, әйел кілем бастау жоралғысын өткізеді. Бұл үшін ол туыстары мен құрбыларына кілем тоқылатын күнді хабарлайды. Әдетте бір кілемді тоқуға 4 қыз бала бір ай тер төгетін көрінеді. Кілем тоқу ине мен құдық қазғандай деген нақыл сөз ел арасында бекер тарамаса керек. Үй иесі, әйел сол күні алдын ала ет асып, 7 шелпек пісіреді. Алла Тағала мен тоқыма қол өнерінің қамқоршысы Фатимадан жалбарынып, жұмысқа сәттілік тілеп дұға оқиды. Бұдан соң жиналғандар дастарханнан дәм татады.
Айта кеткен жөн, киіз клем әзірлеу секілді клем тоқу кезінде де жұмыста ғана емес, аз қамында асарлатып, бірлесе атқару жағы қарастырылған. Дәстүр бойынша үйесінің женгесі келіп, шашу шашады. Қолың өрнекті болсын, тоқығаның бұдан жақсы болсын деген тілегін білдіреді. Олжа табылды, олжа. Міне, менде олжа. Ой, бәрекелді мінекей. Енді құдай қаласа, келесі клем тоқу сіздің үйіңізде болады екен, сіздің үйіңізге асарға барамыз енді, жұғысты болсын. Жазғытұрым клемнің жүнін дайындап болғаннан кейін, қыстай әжелеріміз жүнді иіріп отырған. Оны тегіз әрі әдемі қылып иірудің өзі бөлек өнер. Кейін дайын жіпті бояп, түрлі түске келтіреді. Бояу кезінде ашутас, қына не болмаса өсімдіктердің тамырларын пайдаланған. Көрші көлемдері құтты болсын айтып, клем тоқып атқан қыздардыға тәтті тағамдар алып келген. Ал егерде сондай жағдай сирек болып қалған жағдайда, қыздар өздері әзілдері жарасатын құрбыларына, құрдастарына шашақ байлап жіберіп отқан. Бұл деген нені білдіреді? Яғни келесі кезек сенікі дегенді білдіреді. Сондықтан да көп ұзатпай шашақ алған кісі тәтті тағамдармен келіп, қыздарға жаңағы ән айтып, көңілдерін көтеріп, солай қызықты етіп отырған. Тойға шақырылған әйелдер жаңа затқа көрімдік беріп, сыйлық тартады. Клемнің үй иесіне ұзақ жылдар қызмет етуіне тілек білдіріп, осы мақсат үшін шашу шашады. Клемнің бетін кәмпиттермен, тиын тебендермен толтырады. Бұдан соң клемді қабырғаға ілген үш әйел үй иесінің жоралғы сыйлықтарын иеленеді. Қазақ салт-дәстүрінде клем үй ішіне бақыт пен молшылық әкеледі деген сенім болған. Осылайша халық арасында кең тарап, үйреншікті дағдыға айналған клем тоқу өнері құрбылардың қол ұстаса тер төгіп, тәжірибе алмасып бір-біріне қол ұшын бере отырып, көңіл көтерген өзгеше бір той томалаққа айналып отырған. Айгүл апай, енді қазір жүніміз иірілді, боялды, қазір енді тоқу процесіне көшіп кеттік. Мен өзімде кірісіп кеттім, сізге көрсетіп жіберсеңіз қалай дұрыс? Енді тоқу үшін мына жіптерді бір жіпті қалдырып, екінші жіпті алып отырасыз. Мысалы енді қарап отырсам, мінекей былай қолмен саусақпен алып, бір жіпті қалдырып, екінші жіпті орап отыру керек алып деген. Және оны мына баспалмақпен басып отырған дұрыс. Өйткені ақтыс болмау керек, жақсы шығу керек. Сондықтан тығыз болу керек қой, иә? Иә, тығыз. Тығыз дегенде қатты тартпау керек. Қатты тартсаң да ол дұрыс болмайды. Сондықтан өте қатты тартпай, өте бос та қылмай, орташа, иә? Бұл бір шыдамдылық керек сияқты ғой, бұны тоқу үшін. Шыдамдылық та керек, әрі ондайға өте сондай талғаммен қарау керек қой. Қанша уақыт кетеді? Енді бұрын кезде клемнің көлемі 2-3 болған. Оны енді әрбір отбасы өзінің ұлына, қызына, мысалы, қыз балаларын жасау ретін, ер балаларға отбасы болған үйлеріне керек мүлік болғандықтан, бұйым болғандықтан, әрбір балаға бір-бірден төкпейтін болған, бір-бір клем, бір-бір текеметтен дайындайтын болған мысалы. Сондай кезде, мысалы, ол енді егер ауылдан мысалы келіп жаңа айтып отыр ғой, келіп көмектесіп, ауылдың қыз келіншектерге көмектесіп, шеберлерге көмектесіп жатса, 15 күнде бітіретін болған 2-3 кілемді. Тіпті кейбіреулер күн түні тоқып, бір 10 күннің ішінде 15 күн бітіретін болған. Ал кейбір кездерде енді бір айлап тоқылатындай кездер болған. Енді ол әрине қолдар тие бермейді, бәрінің де отбасы бала шағалары бар мысалы. Сондықтан жастар жағы мысалы оқуда болуы мүмкін, қызметте болуы мүмкін. Сондықтан қай уақытта қолдар босайды, сол уақытта тоқып отыратын болған. Енді ол әрине құрылғаннан кейін тезірек тоқып шыққан дұрыс, өйткені көп тұрып қалса ол да сапасын да жоғалтатын шығар, иә? Сапасы көп тұрып қалған, тұрып қалмауы керек, өйткені оның неғұрлым тез тоқылса ол келесі бұйымды дайындауға уақыт керек. Өйткені мысалы бір көлемді бір ақ рет тоқып, бір жазда мысалы екі көлем тоқуы мүмкін, бір жазда екі текемет басып шығаруы мүмкін, мысалы бір отбасының өзі. Сондай болған, өйткені жүннің көлеміне қарай, дайындалған жіптердің көлеміне қарай олар екі көлем. Ондай кезде де мысалы тездетіп тоқуға тырысқан. Бұл көлемнің тоқылу әдісі қалай айтылады негізі? Бұл мынау біздің солтүстік өңірдегі бұл тықыр кілем ғой. Тықыр кілем деп аталады. Мына қазірдің өзінде кез келген үйге сәнін келтіріп тұратын сияқты, иә? Әрине, қазіргі кезде көптеген кісілер, мысалы осыны біз көрсетуді бастадық қой, сол кезде көптеген кісілер тапсырыс бергісі келген кісілер де бар мысалы. Кішкентай ғана кілемше балаларына арнап, немесе кілем орташа көлемді, мысалға дивандарын жоқ қоюға, немесе белгілі бір безендіру үшін сондай түрлі түсті кілемдерге қызығып жатады
қазіргі уақытта. Шетелдіктердің өзі қызықшылық танытқан кездер болды келгенде, өйткені оларға қызық, өйткені оның бір текст болып түскен оюлары, әсіресе қазақ халқының оюлары өте әдемі ғой. Сәнді көрінеді, әрі ол белгілі бір ойды білдіреді мысалға, сондықтан мағынасы терең. Әрбір ой-өрнектің. Сондықтан ол кісілер мысалы тапсырыс беріп жатады. Қазіргі уақытта жастар көбінесе қызығушылық танытып, осындай кілем тоқумен айналысып жүр. Керемет. Нағалай енді болып жатыр ма? Болып жатыр, иә, ақырындап солай көтеріп. Енді әрине ана жерде көргенде, мысалы мынау тақта ғой, қызыл тақта, бұл бірыңғай тоқылады. Енді мына жерлерде мысалы іліп алынады. Мына бірімен бірі ілініп алу керек. Өйткені егер мынау тікеге беретін болса екі жақтан тақта, онда ортасы ашылып кетеді. Сондықтан мындай тігіп алуға тура келеді. Сондай мына көріп тұрсыз, иә, тігістермен, бәрі тігістермен. Сонда мынау жалпы кілем тоқығанда мынау тұтасымен жүру керек қой. Сондықтан да бірнеше шебер бір қатардан тұтасымен. Кейбір кездерде болады, кейбір шеберлер болады, өзінің ғана қолынан шығаратын. Ол кісі мысалы өзі ғана бір кілемді өзі алып тоқып шығатын да кісілер болады. Ал мына кілемге негізі бірнеше адам кірісу керек қой? Бірнеше адам мысалы, иә. Бірақ соның өзінде қол байлау болмау үшін мысалы орта жолда мысалы мына жерден алып кетуге де болады. Былай алып кетіп, былай мына жақты көтере беруге де болады. Бірақ онда кетіп отырасың. Онда да оның өзінің бір әдіс тәсілдері бар. Керемет. Ал көбінесе мынау негізінде тұтас тоқылатын кілем. Көріп тұрсыз ғой. Біріне бірі қарап отырып, мынаның бәрі іліп тұтас тоқылған кілем. Ал ішінде өздеріңіз көріп тұрсыз, ана жерден кілемдер тұр, басқа керту арқылы тоқылған кілемдер де бар. Бәрекелді. Иә, шынымен де қазақ халқының салт дәстүрі жаңғырып, қол өнері осындай бір бейне тауып отырғаны көңіл қуантады. Қазақтың әр үйінен төрінен осындай оюлы кілемдер көрініп жатса қандай керемет. Биылғы Наурыз мерекесін лайықты тойлауға мемлекеттік мекемелермен бірге үкіметтік емес ұйым өкілдері де белсенді үлес қосты. Облыста 10 күндік марафон ұйымдастырылды. Әр күнге белгілі бір атау қойылған. Мәселен, экологтардың қатысуымен өткен іс-шара табиғат күні деп аталды. Онда келушілерге табиғатты қалай қорғауға болатыны туралы айтылып қана қоймай, өсімдік шаруашылығының да қыр-сыры түсіндірілді. Сегодняшний день мы проводим специальные мастер-классы, касающиеся экологии. Бүгін біз экология тақырымында мастер-класс өткізудеміз. Оның ішінде кептірілген жемістерді өңдеу, экологиялық сөмке тігу, гүл егудің қыр-сыры келушілерге түсіндірілді. Қатысушылар өздері қалаған бағытты таңдайды. Проектінде на черновиках мы покажем. Жалпы 10 күндік шараға 15-ке жуық үкіметтік емес ұйым өкілдері қатысып, маңызды тақырыптарды көтерді. Бірлік пен ынтымақ, молшылық мейрамының қоғамдық келісім орталықтарын айналып өтпесі белгілі. Бұл жолы этномәдени орталық мүшелері құстарға қамқорлық көрсетуге бағытталған шараға мұрындық болды. Себебі көктем тіршіліктің бастауы. Жылдың дәл осы мезгілінде жануарлар әлемі үшін жаңа өмір басталады. Мал төлдеп, жыл құстары қайтады. Биыл туған мекеніне оралған құстарды жайлы ұя күтіп тұр. В преддверии празднования Наурыз мейрамы. Наурыз мейрамы қарсаңында облыстық қоғамдық келісім мекемесі бір қатар іс-шаралар ұйымдастыруды қолға алған болатын. Солардың бірі табиғат күні акциясы. Осыған орай біз құстарға қамқорлық таныту мақсатында бірнеше ұя, жем салатын астаулар жасап, қостанайға оралған қанаттыларды өзімізше қарсы алып жатырмыз. Нашими молодежными движениями, юными. Вместе этнокультурными объединениями области. Жалпы бұл мереке жақсылықтың жаршысы. Сол себепті бізде ежелден бастау алған игі істерді жалғастырып келеміз. Қазақстан халқы ассамблеясы қайырымдылық жасаудан еш тартынбайды. Бұл жолы табиғат анаға деген қамқорлығымызды көрсетіп жатқан жайымыз бар. Парк, центральный парк города Қостанай. Шарапатты шарада «Жаңғыру жолы» атты кіші ассамблея құрамына мүше мектеп оқушылары да зор белсенділік танытты. Олар қолдарына гүл шоқтарын алып, тұрғындарға таратты. Бұл арқылы балалар мереке қарсаңында қала жұртшылығына көктемгі көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Жыл сайын Наурыз бір ғана форматта атап өтілетін. Сол себепті көпшілік ұлыстың ұлы күнін этнографиялық сипаттағы мереке деп қабылдап қалғаны жасырын емес. Әлемдік пандемия осы қалыптасқан үрдісті өзгертті. Биыл мереке 14 Наурыздан бастау алып, әр күн сайын түрлі тағылымдық шаралар бастау алды. Енді күн мен түн теңелген жаңару, жаңғырудың бастауы болған мейрамның әр отбасында барынша мағыналы, мазмұнды аталып өтуіне маңыз берген абзал. Өйткені Наурыз татулыққа, берекеге бастайтын ұлық мереке.